ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы, мемлекеттік делимитация, демаркация комиссиясының төрағасы Етенев Саим Сатаровичпен шұғыл протокол қол қойдық. Ал протоколдың негізгі мағынасы бүгінгі Қырғызстан және Тәжікстанмен болып отырған конфликтті тоқтату, мұнан ары конфликттің кесепеттерін жою және мұнан ары конфликтке жол бермеу мақсатында қол қойылған протокол болды. Ал протоколдың негізінде жергілікті билік органдары, күш түзімдеріне жергілікті билік органдарына бірінші тапшырма қойылды және ұшылар атқарылды. Аны біз өзіміз көзімізге алып тұрамыз. Ең негізгі мәселе үш чоң конфликтке әрдайым алып келген үш чоң негізгі постарды алып салдық. Бұл біріншіден Тәжікстан тараптан Бидок баран заставасы, Қырғызстан тараптан Тамдық баран заставасы толық қойды алынып, консервация болып, ал жерде әскер қызметкерлері дағын және жөнекөй адамдар дағын бол бойтырған болды. Екінші, Қырғыз тараптан бұлақ башы, Тәжік тараптан көк баран постары, алар дағы толық үшін алынатырған болды. Үшіншіден, Тәжік тараптан қайратчы көм, Қырғыз тараптан каттатус постары толық бойдан алынып, ұшыл жерлерде және башына айтқандай, бір дағын әскер қызметкері және жүрекөй жарандар бол бойтырған, ал жерге еш кім шықпайтырған болды. Анан сыртқары Қырғыз тараптан дача посту, Тәжік тараптан шаршене посту алынан тұрған болды. Үшінтіп, төрт пост Қырғыз тараптан, төрт пост Тәжік тараптан алынып, мұрдағы болып отқан конфликттің бұлақтарын жоққа шығаруға мүмкіншілік түзілді. Мұнан сыртқары екінші пункт міне біз дағы шешім қабылдадық. Мемлекеттік делимитация, демаркация комиссияларының ішін тездету, қошыларға импульс беріп, тез араның ішінде комиссиялар шоғылып, бірігіп, шекара мәселесін шешу бойынша дағы сөйлесіп алдық. Бұйырса ұшыл мәселелердің барын шешеміз деген ойдамыз.